үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін қырда мал бағып, жүргізушісіз көлікпен қатынаймыз. Жүргізушінің орны бос. Германияда автономды көлік құрастыратын орталық ашылды. Бақташы компьютер. Ақыш сиырлары жасанды зияткерліктің назарында. Жаңа технология енгізілгелі ақшта ірі қара саны артты. Бұған дейін шаруалар мал басын реттеп отыратын еді. Өйткені бағуы қиын. Енді қыруар пайдаға кенелмек болған олар төрт түлікті нейронды желіге сеніп тапсырды. Фермерлер біледі. Егер ірі қара саны 2000-нан асып кетсе, оны бағып қағу қиын. Бірақ бұл мәселенің де шешімі табылды. Жаңа технология жасанды зияткерлік пен қозғалыс датчигінен тұрады. Коннектора компаниясы бұл істі қолға алып, IDA өнертабысын таныстырды. Басқаша айтсақ, зияткер сүтті фермер. Бір қатар датчик бағдарлама мен камерадан тұратын жиынтық жануардың жүрген жерін айтады. Оның ішкен жегені мен қозғалысына сараптама жүргізеді. Біз малды 365 күн бойы бос қоямыз. Ол да қауіпті, бірақ технология пайда болғалы белгілі бір сиырдың жүрген жерін біліп, оның жепішкен тамағына дейін ақпарат аламыз. Күйіс қайырып тұрма, жүрме, барлық мәлімет көз алдымызда. Өнертабыс Google платформасына негізделген. Мұнда тензорлы ағын қолданылады. Ол нейронды жүйелі арқылы ірі қараның жүріс тұрысы, мінезіне қатысты мәлімет береді. IDA жануардың бағылып жүрген жерін анықтап қоймай, бір табын малдың ішіндегі әлсізін тауып береді. Буаз сиырлар болса, оны да көрсетеді. Бұл технологияны ауыл шаруашылығында қолдануға болатынын білмеппіз. Коннектора компаниясының өкілдеріне рахмет. Олар осы технологияны әзірлеп, енді фермерлерге таратып жатыр. Нейронды желі фермердің көмекшісі атанды. Бұзаулаған сиырдың жай-күйі бағылу уақыты үнемі адамның назарында. Бұл шаралар шаруашылықтың өнімділігіне оң әсер етті. Бірнеше мың бас сиыры бар шаруашылық үшін сүт өнімінің 5-10%-ға артуы $100,000 шамасында пайда келеді. Ендеше ақштың ауыл шаруашылығы технологияны фермаларға ендіруді алдыңғы қатарлы мақсат етіп қойды. Неміс автоконцерні бірер жылдың ішінде қарқынын үдетпекші. 0-ден 5-ке дейін. Біздің айтпағымыз жылдамдық емес, көлік құралының өзін-өзі басқару деңгейі. Немістің Унтершлайсхайм қаласында көлік құрастырушылардың бірі сынақ жүргізу орталығын ашты. Міне осы жерде өзін-өзі басқаратын болашақтың көлігі дүниеге келуі тиіс. Автономды жеңіл көліктер 2021 жылы сатыла бастайды. Көлікті құрастыру процесін жеделдету үшін осы орталық құрылды. Кампустың аумағы 23 000 шаршы метр. Бір уақытта 1800 адам жұмыс істей алады. Орталықтың ашылу салтанатында компания өкілдері мақсат міндеттеріне тоқталды. Айтуларынша, автономдылықтың 5-ші деңгейін бағындыру керек. 0 көлікті адам жүргізетіндігін білдіреді. Осы сәтте 2-ші деңгейлі көлік жасалды. Яғни оның жүргізушіге көмек беретін бір қатар ақылды жүйесі бар деген сөз. Біздің көздегеніміз 5-ші деңгей. Бұл ең жоғары көрсеткіш. Алдымен қалааралық жолмен жүретін көлік жасаймыз. Біртіндеп ол қала ішімен жүре бастайды. Соңында адамның қатысуынсыз жүріп тұратын көлік жасау ойымыз бар. Өнертабыстар орталығының ашылу салтанатында жеңіл автономды көліктердің бірі көрсетілді. Жүргізушінің орны бос, ал панельдегі руль өздігінен бұрылады. Жолаушы өзінің шаруалармен айналысып отыр. Қауіпсіздік белдігі тағылған соң ғана көлік оталады. Әзірге бұл тәжірибелік мақсатта жасалған үлгі. Компания инженерінің өзі сынақ жүргізіп автоны тексеріп жатыр. 2017 жылы компанияның иелігінде 40 автономды көліктен тұратын парк бар еді. Биыл мұндағы көліктер санын 80-ге дейін жеткізу көзделіп отыр. Біз бұл технологиямен жұмыс жасап жатқанымызға 10 жыл болды. Өз басым 2004 жылдан бері осындамын. Менің ойымша, адамның өміріне қауіпсіз, ыңғайлы көлікті шығаратын уақыт келді. Бүгінгі хай-тек бағдарламасы осымен тәмәм. Қаперіңізде болсын. Егер сіз технологиялық стартаптың негізін салып, тиімдері бірегей жобаны ойлап тапсаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады.